үкіметтен кезекті отырысын бастаймыз. Бірқатар мәселелер алдымен ағымдағы жылдың 8 айындағы еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуының нәтижелері және мемлекеттік бюджеттің орындалу мәселесін қарайтын боламыз. Одан соң жер қойнауы және жер қойнауын пайдалану туралы кодексінің жобасы және де елбасының тапсырмасына сәйкес Экспо 2017 көрмесінде ұсынылған жаңа технологияларды қолдану мәселесін біздің энергетика және ғылым-білім министрлігінің тарапынан атқарылған жұмыстарды талқылаймыз.